Ақтөбеде Қазақстан халқының кіші ассамблеясы құрылды. Әзірге бірлестік қаладағы мектептердің бірінде ашылып отыр. Мұнда оқушыларға арналған түрлі шаралар өткізілмек. Бұл жас ұрпақты өзара сыйластық пен ауызбірлікке тәрбиелеудің бір жолы дейді ұйымдастырушылар. Тақырыпты өңірдегі тілшіміз тарқатады. Оксана Украин этномәдени бірлестігінің өнерпазы Асхат Дәрібаев оқушыларға бірнеше ұлттың әнімен бейін үйретеді. Ол бұл жерге 10 жыл бұрын Украин досына ілесіп келген, содан бері ассамблеяның белсенді мүшелерінің бірі. Асхат өңірде Қазақстан халқы кіші ассамблеясының құрылғанына қуанышты. Айтуынша, игі бастама әр ұлттың балалары арасындағы өзара сыйластықты арттыруға септігін тигізеді. Жетісіне екі рет, кейде үш рет хореографиямен үйренуге болады. Және де вокалмен айналысатын, егер де жастарда сондай ынтасы болса, бізде вокалистер де бар. Сол мен келіп тұрған мақсатым осындай ақысыз түрде біздің қаланың, яғни өз ісінің білетін мамандарымен сондай жұмыс істеуге мүмкіндік бар екенін сол жастарға айтуға келіп тұрмын. Ақтөбедегі Қазақстан халқы ассамблеясында 19 этномәдени бірлестік бар. Олардың әрқайсы өздерінің салт-дәстүрі мен мәдениетін дамытып, өнерлерін дәріптеп отыр. Енді бірлестік мүшелері оқу орындарын аралап, кіші ассамблея жұмысын жандандыруға атсалыспақ. Олар мәдени іс-шаралар өткізіп, ғылыми байқаулар ұйымдастырып, оқушылардың шығармашылығын шыңдаумен айналысады. Большое спасибо главе государства. Мемлекет басшысына айтар алғысымыз шексіз. Себебі қазір ассамблеяның жан-жақты дамуына барлық мүмкіндік жасалып жатыр. Келемдеушілерге есігіміз ашық. Ассамблеяның халықтық орталыққа айналатынына сенімдімін. Онда көптеген шығармашыл адамдар шеберлік сағаттарын өткізеді. Әзірге Қазақстан халқы кіші ассамблеясы қала мектептерінің бірінде ғана ашылды. Алдағы оқу жылында жоғары оқу орындары мен колледждердің және тағы бірнеше мектептің жанынан ашу жоспарда бар. Ақсәуле Байменшина, Болат Молдағалиев, Айбек Дәуіт, Ақтөбеден.